Ассалаумағалейкум, достар. Бүгін мен сендерге мата емес, енді матадан да түсірем. Яғни бүгін мен сендерге The Sims 3 деген ойынға обзор жасамақшымын. Білетіндер болса білет, білмейтіндер болса бұл ойынды ойнаңыздар. Бұл өте керемет ойын және бір жақсы айта кететін, ол ертең келешекте алдымыздағы өмірімізге өте үлесін қосатын ойын десек болады. Бұл ойын, яғни The Sims 3 деген, бұл ойын жанұя құрасың, кәдімгі шын өмірдегі ойын. Қазір өздеріңіз түсіне жатасыздар. Ал олай болса кеттік, бастайық. Мен жап жаңа кірдім осы ойынға. Енді осы мынау біздің қаламыз болады, тұратын мына жерлерде адамдар болады. Қазір оны көретін боламыз. Біз ең алдымен кіргесін создать семья дейді. Ең алдымен біз адам создать етеміз, өзімізді персонаж дейді ғой. Өзіміздің адамымызды создать етіп аламыз. Және бұның әртүрлі түрі бар. The Sims 3. Так, мына негр қатын не қыл дейді маған, бірдеңе дейді ғой. Так, бұл негр қатынды біз еркек қыл жібереміз. Мына жерде еркек. Және мына жерге атыңызды жазасыңыз. Так. Али, Аликов, да? Так, қандай боласыз, өзіңіз білесіз, таңдасаңыз болады, мынандай молодой школьник болсаңыз да болады. Мынандай бала боласыңдар ма? Или үлкен-үлкен, енді салмақты қарын шыққан мужик боласың ба? Немесе қақсаңдаған шал боласыңдар ма? Оны білесіздер, қазір біз молодоймыз, себебі темсек темір үземіз. Яғни біз мынандай да емеспіз, біз качокпыз, качок қылпайық, денемізді ірі қылып қазір көретін боламыз. Және біз прическа. Бұл өте қызық ойын. Мен ойнап жүргеніме 4 жыл болды, осы ойынды ойнап жүргеніме 4 жыл болды. Матадан бөлек осы ойынды ойнайтын едім бұрын, матаның алдында. Яғни осы ойын өте керемет ойын, оны көре жатасыздар, жағын таңдайсыздар. Менің бұл ойыным питомси деп аталады, яғни жан жануарлар жайында. Бұл Sims-тің түрі бар, интернеттен қарасаңыздар. Sims питомси бар, Sims тағы ана 4 мезгіл түрі бар. Оның бәрі мод болып жазылады, оны интернеттен қарарсыздар. Әртүрлі түрлері бар, бизнес жайында бар, гонка жайында бар, өздеріңіз ұнайтын жақсы. Мен өзіме питомси қатты ұнайды, себебі ішінде жануарлармен мінесің, ат бар, мысық бар дегендей. Мынау домашний киім, үйде киіп жүретін киіміміз. Яғни бір киім таңдап алайық, бізге осы болатын сияқты деп ойлаймын. Және бұл ойыннан ары қарай жалғастырамыз, өте қызықты болады, себебі ар жағында шертіп нәски киіп алған ес күн жанғанда. Мына жақта күн жанып тұрады, сондықтан былай киіп алайық. Және мынау қыдырғанда киетін официальный ол. Қазір бұта осындай киім ба не? Оны біз қазір өзгертетін боламыз. Біз қазір бұл осылай жүретін болсаң өмірде. Так, нәрзат шыға береді екен. Бізге черный костюм керек, қара костюм, қызыл галстук, ақ көйлек, қара шалбар. Төс, тойға кетпегесін осылай. Так, біз не қандай классикалық шалбар киейікші. Енді джинсы кимейтін шығармыз, бір түрлі болып кетер, сондықтан классикалық шалбар киеміз. Және туфляк, мында қап қара қылып қояйық, бизнес киіп алған ба. Так, пачки кигізсе қалай болады? Ух, красавчик. Сырға қажет емеспіз, нантуан емеспіз, нантуан. Найантуан ба, нейнтуан ба, қалай оны атта қызық. Сонда емес біз сырға тағатын, сондықтан ары қарай мынау жатарда. Үх, денені көрдіңіз ғой, качать етсең одан сайын үрлет денесі деген. Сондықтан біз денемізбен жатамыз ба не осылай. Мен ондай киіп алайық, аяқтан әскейді арақ шеш. Ай, қожа насыр болып тұрсың ғой. Так, осылай жатайық. Угодно. Мынау спортивный одежда дейді ғой, спортпен айналысқанда. Туф, мынау дайын екен, осыны кие салайық.
Но жүзгенде енді білесіздер ғой, жігіттер жағы дейнен шығарып жүрген жақсы, сондықтан үстімізге дым кимейміз. Және чортимен жүрек, енді трусимен жүретін сезон жоқ, сондықтан бір чорти таңдаймыз, қызыл чорти таңдай салайық. Және бұл характер дейтін мінезі әртүрлі, сонда болмысы на жерде бәрі бар. Бізге романтик деген, романтик біз, мен романтикпін. Романтикті таңдайық, емеспіз біз романтикпіз. Так, қолдан бәрі келеді. Жоқ, қажет емес, компьютеріне гений олайық. Компьютеріне гений. Ох, мұта дейсім, мұтан шашып атырық. Романтик, сосын спортсмен біз ғой, денені көрдің ғой. Үх, міне, атылып тұр, атылып. Так, енді достық дейді, дружелюбие бар, одиночка бар, одиночка жалғыз жүретін, шутник бар, көңілді жүретін бар ма мына жерде? Дружелюбие таңдай керек болса жақсы сияқты. Және добрый бар, карьерист дейді, но карьерист деген қажет болады бізге жұмысқа. Яғни жұмыс жасағанда осымен тез көтерілесіңдер, жұмыстың лауазымы болады. Агент боламыз ба біз, милиция боламыз ба, или правитель өсегі мир дейді, ана жерде таңдап алсаң да болады, қайсысын алсақ болады. Миссия ғой, бұл арманы да адамның. Стат суперзвезда спорт дейді, футболдан спортсмен болсам болады, стат космонавт дейді, танкі, мынау армия жайлы. Окупация дегенге 50 000 жеткізсең болды, арманың орындалады. Біз футболист болайық, Қазақстанда не жоқ, футболист жоқ, сондықтан футболист бұл жердегі сүйікті тамақтарың, яғни мысалы гамбургер, сүйікті әуенің, авичный, сүйікті түсің, қара, ақ, қызыл, ақты таңдайық. Но не телец, близнес, бізге лев таңдайық, лев ұнайды маған. Және біздің адамыз дайын, және ат таңдаймыз ба, жылқы ма, мысық ба. Ең алдымен біз адамның досы ит дейді ғой, итті таңдайық. Итекөміз өмір сүріп көрейік, сосын қалған екі жануарды қосамыз. Ойбай, тек итке де фамилия керек. Мәс саған итке біз хаскиді жақсы көрем. Мен өз басым хаски бар ма екен на жерде? Тек еркек породаларды көрейік. Мәс саған собак, саздат собак, австралийский овчарк дейді ғой. Мәс саған. Тек австралийский акитаны қараңыздар, тым жақсы ит. Дейді, ох, хаскиміз екен ғой, мұламбұт дейді. Хаскиге ұқсайды екен. Де? Хаскиге ұқсайды екен. Жерде мұнан түрін көрек. Шуе. Мұнан шақар тайыпты ол асқа. Хаски түлкі ма, непелі ма. Иттің де түрі бар. О, борсық. Борсық. Шошқа. Так, хаски, хаски болу керек. Опа, міне хаски. Тым жақсы ит, хаски. И түріңнен бұны ештеңесін өзгертуден қажет жоқ. Атын қойу керек тек. Бойына цепок тағы көрейік ба. Терісін таңдау болады, жағын бәрін істейсіңіздер. Итті де өзіңіз сазат етіп алсаңыз болады. Сондан таңда көрейік. Ойбай, қалғанық қалған жақсың ба, бауырым? Дейнең атып кетті ғой, бауырым. Осы өзі нормальный характерін таңдайық иттің. Иттің характері деген типа өзінен басқа иттер, өзінен басқа иттер типа өзінен төменді сондай. Сосын умница дейді ғой, қызға арналған ғой, ақылды ит болады. Және тазалық болсын, құрсын үйді шашып жүрер артынан. Иттің дауысы шәңкілдек. Сақ сияқты. Болды бізге тек мысықтыға жетемес, жылқыдыға жетемес. Біз екеуміз өмір сүріп көрейік, бірінші бастамамыз ал. Телевизор барлығын сатып аласыздар. Бұрын мен осы ойын компьютерге шықпай тұрғанда, яғни соткімен ойнайтын едім, Nokia бар ғой. Сол енді бізге қазір 16750 доллар берді. Оған біз жер орын алсақ, жер орын алуға да болады, үй салып аламыз. Или готов үй алып алсақ та болады, қаланың ортасынан алған жақсы.
адамның көп жүретін жері, мен мына жерден ала салайын. Әрине, мебельмен алайық. Сонда мебельмен аламыз және біз саз ойынымыз бастаймыз, достар. Қараңыздар. Қазір кішкене загрузка болады, осылай үйге орнатылып отырық. Сонысына міне болды. Және біздің үйіміз, міне мынау біздің адамымыз. Мынау біздің үйді былай. Ойбай, үш этажка ма мынау? Екі этажка ма? Үш этаж сияқты ғой. Так, бір этаж. Бір этаж, екі этажка екен ғой. Екі этаж екен. Кешіріңіздер, бұл резк спортқа айналса деп отыр. Телевизордың түрін қараңызшы. Кедей, кедей. Резк спортпен айналысып кетті бұл. Қуат деймін. Ит қайда? Итті де басқар қуат. Итте келе жатыр. Так, көршілерде кім бар? Нақты көршінің үйлері бар. Мына жерге баруға болады. Үйінде ешкім жоқ екен бұл үйде. Машинасын қарашы. Машина сатып аласыздар, үй саласыздар өзіңіздің қалаған үйіңізді. Яғни біздің үй көршілерден ешкім жоқ қой. Мына жерде парк бар екен. Паркіміз бар, но акимат болу керек, а жоқ. Ратуша деп тұратын еді ғой, или сол ма акимат па? Мектеп болады, но спорт зал ма? Бүйтіп ашуға болады үшін. Өте қызықты ойын. Үйленесіздер, бала шаға дегендей болады. Чикней чикней болады. Баланы өсіресің, сабақ оқытасың, оған әйел тауып бересің дегендей. Біз спортпен айналысып кеткеніміз ұят болар. Қалтада $800 бар. Біз жұмыс іздейік. Мә, мына көкен жатсың ғой. Көке жатып алды дейді. Шынды ма? Мә, мә. Ай. Не көріп отыр. Спорт дейсің ғой. Мынау телевизор деген, яғни жанып кетеді мына телевизорлары. Вообще барлығы арзан заттар ғой, сапасыз. Бұны сатып алу керек, жаңарту керек, үйде ол үшін жұмыс жасау керек. Мына жерде бізде профиль болады, багаж дейді, телефон. Посмотреть, сменить телефон. Мына жерде жоқ, почта жоқ па? Почтаға келмей отыр ғой. Бізге компьютер керек, немесе жұмыс керек. Біз картаны бүйтіп ашамыз. Біз не қандай жұмыс, спортсмен боламыз дедік қой. Біз спортсмен болу үшін біз футбол не мәнақта аттардың шапсыз аты бар екен. Аттардың жүретін жері. Бізге стадион керек. Стадион қайда ананың? Ұрылар шығады түнде. Сен ұйықтап отасың, яғни үйде түнде төрттерде ұрылар келеді саған. Үйіңнен нар бірдеңелерді ұрлап кетеді, оларды ертең көре жатамыз. Каналға жазылыңыздар біздің. Мен каналым ауысты, бая Welcome to Қазақстан деп тұратын еді ат. Енді Али Аликов деп тұр, енді оны да ауыстыратын сияқтымын, Али Кизет деп. Яғни Али Кизет деп ауыстырып алсақ, біз ары қарай әртүрлі ойындарға осылай видео түсіретін боламын. Ал мен мына жерде ойланып тұрмын. Стадионды көрмей тұрмын. Стадион. Купить лошадь дейді, мына жерден ат сатуға болады екен. Жылқы. Жылқыны жақсы көретіндер жылқымен ойнаңыздар. Мына жерде парктер бар, оның бәріне бар ғой. Сонда қалада стадион жоқ па? Стадион көрмей тұрмын ғой мен. А, міне тұр стадион. Мынау стадион ба? Екеуін қосып салып жіберген. Дұрыс дұрыс. Так, стадион дейді. Начат карьера спорт дейді. Міне достар, біз жұмысқа кіреміз қазір. Ол үшін үйден шығамыз. Мына тек ұйқы басып жатыр. Кеттік. Киімін осылай ауыстырып жібереді, көрдіңіз ғой. Бізге де осындай керек қазақтарға. Киімін ауыстыратын. Мынау әлі шырағым ит. Ойбай. Мынау да ит кетті ғой мынау. Әлі бала сияқты. Жаным, артпен жүр. Көзі алмайды телевизорды. Такси тоқтатып алған. Кеттік жата дейсің. Мына тұрған жерге таксимен барып жүр ғой. Айбай, қатырады бұда. Міне келдік. Қатырып тұру таксимен келіп.
Тек мына жермен келдік былай. Мына жермен келет. Міне тұр ғой үйіміз ана Тунис стадион. Мына арасымен жүгіріп барса да болады. Оған таксимен келіп. Қатырасыңдар. Біз қазақ сияқты. Тек бұл сағатына 13 доллар береді. Сонда біз 15-тен 3-тен 9-ға дейін екен жасаймыз. Сосын 5-ші күн 6-шы күн жұмыс, 5-ші күн мен демалыс күні демаламыз екен. Воскресенье. Так, міне біз жұмысқа тұрдық. Ертеңнен бастап жұмыс бізде. Соседи пришли поздравляться дейді. Мәссаған. Үйге келді. Үйге баруымыз керек. Жүгір-жүгір айналайын. Итіміз өріп атқан шығар біздің. Итіміз арқайын жүр. Қайсы соседтер келді дейді ол. Мә, жылқыны қараңыздар. Жылқыны қараңыздар. На көршіде жылқы бар, бізде ит бар дегендей. Төне біз келе жатыр, үйіне жатыр. Мынаны жылқыны қараңыздар. Қалай түседі екен? Ойбай. Өте қызықты ойын, достар. Ойнаңыздар, түрлі зат бар, балық аулайсыңыздар ма? Кәдімгі өмірдегі. Шын өмірден алған ғой. Мә. Мынау. Қуама мына аты. Ойма. Так, біз мәтік көре аламыз да. Так, управляй положат дейді. Так, біз мәжір келейік, бірінші анау кетіп баратыр ма? Ойбай, қашты мұна. Тоқта. Көршінің атына отырып алайық. Қызық болатын шығар. Қайда кетіп қалды? Істеватыр. Бірдеңе еркелетіп тұр ма, достасып тұр ма. Танысайық. Өтінші өтат, пани өтат, лакамасынай. Сипалайық. Мә, атпен танысып алдық. Қараңыздар, қандай керемет, қандай. Дос біреудің үйі болғасын іш ашылмайды. Сондықтан құп тұр осылай. Үстіне осылай көрек. Және бұл атты қалай. Әлдеде ат дейді. Ана кейіндіретін. Ана екен. Үйтімді жақырайыншы на жерге. Ойнауға болады екен. Бұрын атынан мен алмаймыз екен. Үйтім келді, біз көршінің үйінде жүрік, бұрын өзіміздің үйімізді тастап кетіп біз ғой. Үйдің алында ешкім жоқ бай, бір бала келеді на жерге. Почта, қазы сіпеттің ақшасын төлейсіңдер. Төлемесіңдер. Өлмейін бірден істіп сәйтінеді. Ойнағысы келіп тұр. Жүгірсің ғара шөп. Шама. Кейін жерге барыңшы. Кейін жерге не істеп тұрсың да? Қуғу жүрейді. Осында итің болса, шеркін. Бізге қызмен танысу керек. Байдың қызмен танысып көрек. Мүмкін жас қызша. Енді басқа қыз бар ма? Кәсі сигнал басады. Нан кетірді. Қазір келет, келет, қазір келет. Қазір. Кейіп бұраудың түріне барасаң. Сөзіу. Сөзіу дейтін мә. Медок дейді оғат. Медок. Ойбай, найды қара. Абадуба. Төсі баршылық екен. Джип, Джонни Сапаси. Карьера дейді ол жұмыс жайында сұрақ көрек жұмыс қандай жұмыс жасайды. Осын жігіті бары ма екен сұрақ көрек сұрасайды. Қазына жұмыс сұрау отыр. Сіз қайда жұмыс жасайсыз? Итімде жұнда үйіне кіріп кеткен ол. Аралап жүр. Қай жерде дейді?
поэтесса пенсионер дейді ма? Музыкант дейді ғой. Музыкант. Әнші. Біз танысып атырық қажетеміз танысу. Сразу сұрай салайық. Спросит жігітің бар ма деп біз. Пен алмаймыз, давай. Күйің бар ма? Жігітің бар ма? Давай, давай, красавчик. Жоқ деп. Эй, тур, тур. Жох, дейді. Мәз ұлт, мән, ауш, қызсынды. Қызсынды, наныңызда, наңыраға сәне. Қызды бір көргенен сындырып садық. Вот это да. Красавчик, ба, не деген мен, али-аликім. Наңыра, маған ұқсайды тұр, көріндіңіздер ба? Қараңыздар, қызды сындырып садық. Now what do neem? Angara, Jamie. Cheba do. Ой, бай. Қашты ғана қыз қайда кетіп қалды. Jab idlong. Хаски. Видите, не врач, мэ, біздің итті қараңыздар. Не істеп атыр, ей, қой, қой. Отношениені бұзды, ой, бай, ей, қыз мен там жақсы сөйлестеген кешірім сұрайтын болды, ба. Кетші барсың, ей, ой. Жынды. Шүрсің көрі. Мә, нағыз сындырған сияқтымыз. Тәк, не бар, спарасын? Мә, бүгін ұйықтауы олама деп сұрайын өтір. Ой, балда. Болмайды деді ол. Не бар, еті асығып. Кәк шкені мұжы тұрайықта. Бірдеңгендерді сұрап-сұрап. Кәс сындырамыз кәсір бұқызды. Әйел ма түрінің қарайық шақсы. Тәк, нау, жасқыз сияқты. Жас қо. Ето жерге тұрған екен. Үй бай, түрің ғыра. Ұрыт қыз бәсе не ғыр. Үй бар, үйін көрек бізге байлығы керек. Байлығын ғыра, бізің үйді ғыра, оның үйін ғыра. Мұқты, мұқты. Бұл үйге тұрып алсақ, а? Риск байт бітпейміз бі? Най. Ағатыны боя болсаң әдейм ұрын болсын. Дек, маса жазып бейік, құшақтайық, өзіне қарайық, анекдот айтайық, жылы-жылы, және первый поцелуй дейді оға, бірінші сүйзу, көрек, на жерді бір өсіп қойған ба, не істеген, өткізсеңіз бұл уақытты тез-тез. Қызды сындырды, бірақ әлі знакомы, танысы деп тұр. Қаз өзгерет өзі. Ал көрдіңіздер ба? Қалай екен, қалай қызды сындыру керек. Осылай қышаның өмірді қызды сразу сынатын болса. Ал, біз күдеген басталмай жатып, жаман кетіп отырған. Түн болды сағат, ертең жұмыс сөйжі. Білесіп біз. Арығырай өте қызықты болады, және туалет керек қоқылды, мұна жүктіге. Туалетке бару көрі. Туалетті қайда, мұна үйді бұлайда қойуға болады, жалпы. Сонда түсінік туат бөлмелер. Енді бұл жағын көрсетпейді. Симсің түрі бар, мұнанды жағын көрсететін түрі де бар. Керекте сенгізір бәрі бар. Тама жасайын деп атыр. Әй, маған жасайын деп атыр. Жасай берсін. Ту, сөйлесейін деп атыр ма қайттан? Кетші. Тама жасайын деп атыр. Мазаламайық. Телевизор қайды екен бұл үйдің. Теледидар, теледидар. Екінші тажыда ма? Екінші тажыда да қараңғы олмыр. Компьютер де жоқ. Телевизор жоқ. Қалай күн көреді? Мен бай екемін ғой, бұның қасында телевизорым бар. Жаман болса да. Ол телевизор болмаса. Онда жылынып отырайық. Қара бірдеңе макарон ба, бірдеңе істейді батыр. Құрт сияқты екен. Медок Дарнел дейді ба. Па. Найс пісірет қазір. Көреміз. Біздің будущий әйеліміз ба? Жоқ, тастаймыз бұны. Басқа әдем қыстау оламыз. Бұл қыздың түрін тұрсақ қарау керек. Кейін бір ма, бірдеңе өтпей қалған.
сөйлесіздер батыр. Қараңыздар, графиканы қараңыздар, қандай әдемі. Тіпті буына дейін жасақ қойған ғой. Қаз көрек күйдір жүрет, кейде ең алдымен тамақ пісіресі ғой, күйік көдет. Иттің қарын ашты біздің. Тамақ беру бір. Ал, макарон. Таста, макарон шейт. Так, взять порцию. Аламыз және. Еке жолға еске семей қылды. Давай, тегін тамақ жек. Жерге келема оны. Давай, давай, қыздың қасына отыр. Мужик, мужик, красавчик. Красавчик, красавчик. Нам бедин. Сколько здесь? Блюборд. Үйің әдемі ойдың дейді ойдың. Қақал қолтын ады сон есті. Үш тауыс бұсаған біз ең жинде отырқ. Өте дәмді болған. Бірақ тұзы жоқ деді оған. Не, ренжік қолдың ба не еді сон? Тамақ, ұрыр өтір жынды мұнау баш жасамайды кем. Ал бітіріп сәт. Болар. Тастап кетті, үш жерге тастап кетті. Еме жоқ. Бірге қонақтар келіп отыр. Қайда? Мұна үйге келіп тұған. Мұны істе жүр жүгіріп. Атпен жүр маған. Бәрінде ат бары, менде ат алу алмайды машина алғанша. Қой мен шырағым үйге дейін. Қайда анау? Кездесуге шақыруға да болады екен, кездесейік деп күнді. Қызым болшы деген сияқты да, біз үйге өтейік. Бұрсын, итім бар менің. Мұңайып қалды ойын жаға кетші дегенде. Қайда о, диванда жатыр. Бұрын. Тек, біз мына жерден қазір итке не аламыз, мына жерден итке қазір біз тамақ беретін аламыз, 800 долларымыз бар. Және біз жататын зат алаймыз. Улет дейді. Но, тек, екінші тажына көтерілеміз. Мына жерге сыймайды, таптар екен болды. Мына жерге былай қояйық. Тек, осылай қоямыз. Және бізге тамақ, тамақ, тамақ беретін итке. Оның өзі 200 доллар дейді. Болды. Сат аламыз, өйстіп сат аламыз. Сосын 10 долларға тамақ саламыз ішіне. Қарын ашты ой деймін. Көріп отыр. Мәсі. Қуатын. Бәрі ұйықты. Жат. Диван спат. Жаттамыз. Компьютер алу керек еді. Мата ойнайтын. Жей. Түрін бір не деп. Мұң айтты. Қарның ашпады ма не? Шетте өтір кем қой. Жаны жаны дей. Тап жақсы төз. Жиып алып та. Осы аштан өлмесінші басқалар өлсе де. Осы үйті қарайтын түнде. Тіпті құтты. Құйрымдарыңыз қандай керемет ойын. Бұл The Sims 3 деп аталады. Өте менің бірінші басқа ойындарға абзорым. Яғни айра бұл ойынды, бұл ойынды айра жалғастырамыз. Сендерге қызық болсын. Келесі ойында не істейін соны айтыңыздар. Осы комментария жазып кетіңіздер. Ит алайым, итім бар. Тағы ит алуға да болады. Жылқы алайым ба? Немесе мысық алайым ба? Сосын қалай. Басқа қызға кездесейін ба, ана қызды тастайын ба, кемпірді. Бірақ ойланыңыздар, үйі бай екен. Осының үйіне тұрып алуға болады, үйлену алып, ұнайтын зат жіберіп. Жылқының жылқысы бар екен, бір сөзбен бір оқпен екі қоян деген сөз. Итті ойды, және біз үшінші да, екінші дажға көтерілеміз. Біз наған жатпай, наған қасына жатшы. Мен қасыма жатсыншы.
Міне, достар, осылай өмір бірінші күні өтіп атыр бұлардың. Әлі бұл жерде талай қызық бар, талай қызық паркте болады. Мына жерде нағыра адамдар жүреді. Әр адамдарға барасыздар. Мынау зизиміз үш жалғасы болады. Яғни жаңағы сұрақтар не мороженое сатып тұр. Яғни өзіңіз сұрақтарыңыз қойыңыздар, осы комментария жазып кетіңіздер, лайктарыңызды басыңыздар. Егер 200 лайктан асып атса, келесі бөлімін түсіремін, осыны ары қарай жалғастырамыз, жұмысқа барамыз, басқа қыз іздейміз, басқа нағалалардан іздейміз. Соны жазыңыздар, сіздермен бірге болған Алик және менің өзімнің каналыма жазылыңыздар, осы каналға. Және осы каналдың адресі бар ғой, ссылка дейді ғой, яғни қалай айтсақ болады, сілтемесін қалдырып кетем, яғни осы сілтемесін қалдырып кетем, лайк басыңыздар, келесі обзор қызық болады деген ойдамын, комментарий күтем жігіттер, давайте.